Қайырлы күн, достар. Бүгін түскі асқа сиырдың сүйікті етін духовкада пісіретін боламыз. Ол үшін мен сиырдың мынандай стейк деп те айтып жатады. Сүйікті аяқ бүлкінен, жілігінен алынған сүйікті етті алдым. Алдымен етімізді құрғақ дәмдеуіштермен маринаттаймыз. Ол үшін мен құрғақ дәмдеуіштерді бұл жерде құрғақ чеснок, розмарин, кориандр, паприка және қара бұрыш. Алдымен осы құрғақ дәмдеуіштерімізді езіп аламыз, араластырып. Дәмдеуіштерді стопкаға салып, араластырамыз, еземіз. Етімізді аздап жұмсартып аламыз. Етіміз маринатталғанша гарнирге көкөністерді дайындайық. Көкөністерден картоп, сәбіз және пияз. Құрғақ укроп пен петрушканы үстіне сеуіп қойдым. Дәмдеуіштерден тек қана қызғылт гималай тұзын қолданамын. Бұл кез келген супермаркеттерде сатылады. Әдемі дәм беру үшін. Чеснок. Жасыл бұрыш. Тәтті бұрыш. Қызыл және аздаған қызыл пияз. Қарап ұштаймыз. Бұл жолы мен зәйтін майы емес, сафлора майына пісіретін боламын. Мақсары майы деп аталады қазақша. Бұл да барлық супермаркеттерде немесе эко дүкендерде сатылады. 100 миллиграммдай. Құямыз. Көкөністерімізді жақсылап араластырамыз. Көкөнісіміз дайын. Етімізде маринатталып қалды. Қазір етті дайындайтын боламыз. Етіміз құрғақ дәмдеуіштерге маринатталып болды. Тағы да етімізге сондай бір кавказдық жаңағы кавабтың дәмін беру үшін мен мынандай кавказ дәмдеу үшін алдым. Шашлык, яғни кавабқа арналған, аздап етімізге жағамыз. Көп емес. Өте ароматный дәм береді. Дәмдеуіштерімізден бөлек. Етті файдаға пісіретін боламыз. Мен файданы 2 қанаттап алдым. Өйткені етіміз 1 сағаттан аса пісетті қорқады. Сондықтан жақсылап пісін деп 2 қанаттадым. Болды. Енді пайданды орайтын боламыз. Орамас бұрын жаңағы сафлора майымызда аздап тамызамыз. Еттің үстіне. Бір аз қасық. Осы күйінде упаковкада пісетін болады. Көкөністерге духовкаға арналған ыдысты аламыз. Қазір етпен бірге духовкаға саламыз. Етімізді фольгаға оралған күйі духовкаға саламыз. Көкөністерімізді де қасына қоса қоямыз. Бір сағат. Мінекей. Сиырдың сүйекті етінен жасалынған тағамымыз дайын болды духовкада. 1 сағат 15 минуттай пісті.
Өте керемет шықты. Иісі прямо үйдің ішін алып кетті. Қазір гарнир картошкамен бірге тарелкаға саламыз. Сүйікті сыйыр етінен түскі асқа жасаған мынандай стейкіміз дайын болды. Өте керемет гарнирге көкөністерді де духовкаға пісіріп алдық. Қазір дәмін татып көрейік. Керемет. Достар, міндетті түрде менің рецептімді пайдаланып, үйден жасап көріңіздер. Сондай дәмді, жұп-жұмсақ. Прямо тәбетіңізді ашатынына және сіздің талғамыңыздан шығатынына сенімдімін.